Қазақстанның 5 облысын байланыстырып, Қытай арқылы 10-12 күнде Европаға жеткізетін Батыс Европа, Батыс Қытай дәлізінің басым бөлігінде құрылыс аяқталуға шақ қалды. Бүгінге дейін оның 2028 шақырымы төселіп, Шымкенттен Орынборға дейінгі жол және Тараз-Атырау бөлігі пайдалануға берілген. Бұл жөнінде мәжілістің экономикалық реформа және аймақтық даму комитетінің отырысында инвестициялар және даму министрінің орынбасары Жеңіс Қасымбеков хабарлады. Нұрлы жол бағдарламасының аясында көлік логистика инфрақұрылымына арналған бұл ең ірі жобалардың бірі болып отыр. Айта кетейік, Батыс Европа, Батыс Қытай дәлізінің бойында алғаш тау асты жолы да төселмек. Алғашқы туннель 800 метрге созылады. Ол маңдағы Алматы-Қорғас бөлігі жыл соңына дейін салынып бітуі керек. Биыл халықаралық дәліздің құрылысына 134 миллиард теңге бөлінген. Ішінде 96500 шақырымға созылған автокөлік жолдары бар. Республикалық маңыздағы 23700 шақырымның 85% және облыстық аудандық жолдардың 65% жақсы тұр, деді Жеңіс Қасымбеков.